Қамаудағы өмір бірінші бөлім. Авторы Айдана Істілеуова, оқыған Ақерке Сманова. Достар, мені жоғалтып алмас үшін менің каналыма тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Мен алдағы уақытта көптеген қызықты аудио әңгімелер шығаратын боламын. Әжесінің құшағында еркелеп оянатын Сәуле бүгін көңіл күйі мүлдем болмады. Бір түрлі мазасыз еді. Әжесі 14 жасқа келген бойжеткенін әлі де еркелетіп, шайын дайындап, бәйек болып жүреді. Қайтсын енді жалғыз немересі. Сәуленің әкесі жұмыс бабымен көбіне сыртта жүреді. Анасы полиция бөлімшесінде еден жуушы боп жұмыс жасайды. Үйден іші пысқан анасы қояр да қоймай осы жұмысқа таныстары арқылы тұрған еді. Бүгін әкесі қаладан келетін күн. Бұндай сәтте Сәуле үшін қуанышты күн еді. Әкесі үнемі түрлі сыйлықтар, басқа да қызының тапсырыстарын, заттарын әкелетін. Негізі әкесі әлі де қаладан қайтпайтын. Үй телефонмен сөйлескенде, үйдегі қуанышты жаңалықты естігенде, ертең-ақ үйге жететінін айтқан еді. Сәуленің анасы араға 14 жыл салып көтерген еді. Соңғы кезде өзін жайсыз сезініп, тексерілген. Жүкті екенін біліп, қатты қуанды. Үйіне қарай асыққан Сәуленің әкесі пойыздан түскен бойда такси іздеді. Әшейінде тыныштық болмайтын, ауыздарына дамыл болмайтын, тізіліп тұратын такси жүргізушілерінің ғайып болғандай. Түнгі сағат 3-4-тердің шамасы. Ажал құрғыр айдады ма? Сәуленің әкесі тез өтіп кетемін деген оймен жүргелі тұрған пойыздың астында қалып жан тапсырды. Бұл ауыр оқиға жақындарынан бәрінен де Сәулеге қиын болды. Ұлының өлімі қайбір анаға оңай тисін. Қайғылы хабарды естіген әжесінің қан қысымы көтеріліп, аяқ-қолы жатсызданып, сөйлей алмайтын халге түсті. Арада жыл өтіп, Сәуленің інісі дүниеге келді. Әжесі мен інісін бағу Сәуленің мойнында. Анасы ұлы 6 айға толған соң күнкөріс үшін жұмысқа шыққан еді. Айлығы мен енесінің зейнетақысы әр айға тамаққа, дәрі-дәрмек, тағы басқа сияқты нәрселерге жетпейтін. Қайын сіңлілері де ара-тұра көмек беріп тұрады, десе де әркімнің өз жанұясы бар дегендей. Туыстары да қарапайым жұрт сияқты бірде бар, бірде жоқ өмір сүріп жатқан жандар. Сәуленің анасы бәрінен шаршағанын, екінші рет отбасын құратынын айтқанда, қызы түбегейлі қарсы болды. Қызым, мені де түсінші, жалғыз басты әйел үшін қаражат жағынан да басқа да қиын. Ініңе әкер керек, ұл болғасын дей бергенде, апа қойшы болды. Кішкене шыдасаң, мен де жұмыс жасап, саған көмектесемін. Әкемнің орнын ешкімде баспайды. Ініме басқа біреуді әке дегізбеймін. Бұл шаңыраққа бөтен еркек аяқ баспайды. Егер үйленетін болсаң, мен де пойыздың астына түсіп өлемін деді. Сәуленің осындай қарсыласқанынан кейін анасы үнсіз қалады. Сәулені де түсінуге болатын шығар, себебі сыныптағы құрбысымен сырласқанда, ол құрбысы өгей әкесімен тұратын екен. Ішіп келіп, анасын одан өздеріне тыныштық бермейтінін талай жылап отырып Сәулеге айтатын еді. Сол құрбысының айтқандары ойына оралған сайын анасының тағы отбасын құруына қарсы еді. Арада жылдар өтіп, мектепті бітірген Сәуле оқумады. Анасына айтқандай, үйде бауыры мен әжесіне қарап, тәтті торттар, пирогтар сияқты тәттілерді үйден пісіріп, тапсырыспен ақша табатын еді. Басында дүкенге сататын пісірген тәттілер тез-тез өтіп, үйге іздеп келушілер де көбейді. Сәуле өте пысық, сүйкімді қыз еді. Дүкенге алғаш тәттілерін апарғанда, дүкен иесінің ұлы Бақытбек ұнап қалды.
Ол жігіт бұрыннан үйленіп ажырасқан болатын. Ұлының Сәулеге көңілі барын сезген анасы, балам, осы қыз өте жақсы қыз, сөйлесіп танысып көрмейсің деген еді. Бақытбек қыздардан көңілі қалған еді. Бірақ Сәулені көрген сайын өзін біртүрлі сезінеді. Тіпті терезеден қайта-қайта мойнын созып, Сәулені тағатсыздана күтетін. Танысуға неше мәрте оқталды. Бірақ өзінің бұрын ажырасқаны аяғына тұсау салғандай қайта өзін тежеп, біраз уақыт ғашықтықтан қиналды. Сәуле басында ештеңе сезбеген. Кейіннен Бақытбектің анасы үйіне келіп, барлық мән-жайды айтқанда, қыз да біртүрлі боп қалған еді. Сәуле де іштей Бақытбекке деген сезімі болды, бірақ еш уақытта білдіртпейтін. Дүкенге барғанда көздерімен ұрлана қарап қоятын. Сәуленің де Бақытбекте көңілі бар еді. Тәттілерге тапсырыс беріп, өзі алып кететін Бақытбек Сәулеге жиі келгіштеп араласа бастады. Алғаш рет ұнатқан жан болғасын Сәулеге ажырасқаны маңызды емес еді. Арада уақыт өтіп жатты. Бақытбек пен Сәуленің аралары жақындай түскендей, жиі қыдырып, бір-біріне мұңын айтып, күндері ұмытылмастай сәттерге толы еді. Араға Бақытбектің бұрынғы әйелі қосылғаннан бастап, екеуінің аралары екіге бөліне бастады. Бақытбектің бұрынғы әйелі құндағы сәбиімен Сәуленің үйіне көз жасын төге бастады. Өтінемін, Бақытбектен бас тартшы. Кезінде мен қателесіп, оны тастап кеткен едім. Бірақ аяғым ауыр екенін кейін білдім. Ұлымды жалғыз өсіре алмай қиналып кеттім. Мені түсінші. Балапанымның әкесімен тұруына сен ғана көмектесе аласың. Мынадай жалынған, көз жасын төге айтылған сөздер Сәуленің жүрегін жаралап барады. Қанша жерден сүйіп тұрса да, Бақытбектен бас тартып, ара қатынасты тоқтатты. Біраз ойланып, сәбидің әкесіз өсетініне өмір бойы өзін кінәламас үшін осы шешімге келген еді. Десе де жүрегіндегі алғашқы махаббатының ұшқыны, естеліктерін ұмыта алмай жүрді. Жығылғанға жұдырық болғандай, анасы да соңғы кезде қылық шығара бастады. Басында өзінің мәселесімен анасына мән бермеген болатын. Жұмыстан кейде кешігіп, тіпті бөтен ер адамның көлігімен келетінді. Мерекеде ішімдік ішіп келуді шығарды. Анасына бұндай қылық ұнамайтынын айтқанда, менде шаруаң болмасын, мен сенің анаңмын, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін өзімде білемін, деп айқайлап жекіп тастады. Жалғасы бар.